Аймақта халық банктер арқылы қыруар қаржы бөлініп, салынып жатқан су жүйелерінің құрылысына дер кезінде бітпей отыр. Салдарынан шаруалардың мыңдаған гектар жерлеріне тіршілік нәрі тиісті деңгейде жетіп жатқан жоқ. Өзге аймақтардан тендер ұтқан компаниялардың жұмыстары болса мардымсыз. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаев бірқатар мердігер ұйымдардың өкілдерінің қатысуымен жиын өткізді. Онда су нысандарындағы жөндеу құрылыс жұмыстарын аяқтау мәселесі талқыланды. Жиынға Қазақстан Республикасы экология, геология және табиғи ресурстар вице-министрі Серік Қожаниязов қатысты. Бүгінде аудандарға Еуропалық қайта құру және даму банкі арқылы ирригациялық каналдарды су бұру жүйелері мен құрылыстарды қайта жаңғырту жұмыстары бойынша 34 жобаны жүзеге асыруға қаржы бөлінген. Алайда мердігерлер өз міндеттерін толық орындамай отыр. Тіпті халықаралық банк арқылы бөлінген қаржының 50% да игерілмеген. Аймақ басшысы әрбір жауапты мердігер мен әр нысанның мәселесін жеке талқылап, уақытында орындалмау себебін сұрап, тез арада жұмысты бітіруді талап етті. Биыл шаруалар өткен жылғыдай су тапшылығын көрмеуі тиіс дегенді қадап айтты. Былтырғы жылғы қандай қиындықтар болғанын өздеріңіз жақсы білесіздер. Әсіресе мына біздің Байзақ, Жамбыл, Шу, Жуалы аудандарында су жетіспегендігіне байланысты біз енді мынау айналмалы каналдар қазып қолменен су бергенбіз. Бірақ соған қарамастан 2000-нан астам гектар жер сусыз қалды. Ол жерге негізінен қызылша келген болатын. И одан кейін енді өздеріңіз білесіздер. Су жетпей атқан кезде, сол бар судың 20-30% құмға жерге жіберетін болсақ, онда не болған? Мынау енді биылғы жағдайды өздеріңіз көріп отырсыздар. Ауа райының тауда қар жоқ, аспаннан қардың, жаңбырдың жауы өте аз. Ол жөнінде енді мемлекет басшысы да айтты, биылғы жыл тағы да енді қуаңшылық болады, былтырғыдан да қиын болады деп. Сондықтан біз өзіміздің барлық енді мүмкіндіктерімізді пайдалануымыз керек. Дегенмен Жамбыл облысында ауыл шаруашылығы саласының әлеуеті зор. Биылда су тапшылығына қатысты жағдай қайталанғалы отыр. Жиында барлық тараптарды тыңдаған вице-министр мердігерлер бастаған жұмыстарын аяқтау қажет деді. Болмаса заң аясында қаралатынын ескертіп, жұмысшы тобын құруды ұсынды. Поэтому мое предложение, Берік Мәшбекұлы, давайте мы создадим рабочую группу. Бердібек Мәшбекұлы, менің мынандай ұсынысым бар. Жұмысшы тобын құру қажет. Оның құрамына жергілікті атқарушы органдардың өкілдері, тапсырыс беруші және Еуропалық қайта құру даму банкі кеңесшісі кіретін өкілдер болса. Олар барлығын кем-кетігін өздері жүйелеп, қарап, бақыласа. Өңір басшысы вице-министрдің ұсынысын қолдап, жауаптыларға тиісті тапсырма берді. Келбет Шәмші, Ермек Кеншібек, Жамбыл Ньюс.